time to get louder. Show them who run. We gon' bring the power. Keep the place jumping. Time to get louder. Show them who run. Got the whole city riding. Here we rising. Yeah, the vibe's so alive. We electrifying. Better sound the alarm when you see the squadron. Once we hit them with the storm, it ain't no stop. We'll be right back.
Ассаламу алейкум, жиналған қауым. Аига кезекті турнирінен өзіміздің көрсетілімізді бастаймыз. Сіздермен бірге комментаторлар Мадиев Исатай және Арман Абдрахманов. Бүгін дәл көз алдарыңызда болған жігіттерден бөлек командалық сынды тамашалайтын боламыз. Чемпиондар лигасы форматында 4-ші ширек финал, яғни жартылай финалға жолдамалатын 4-ші команданы анықтаймыз деген сөз. Жеті спортшы әр командадан әр салмақ дәрежелерінде үздік команданы анықтайтын болады. Бұл форматтың ерекшелігі 3 раундтан тұратын белдесу, әр раунд 5 минут. Уақыт келгенде оған да тоқталатын боламыз. Ең алдымен бізде жекелейсіндағы белдесулер сонда бір классикалық дәстүрлі бекітілген айға ережесі бойынша 6 минут. Қос дебютант бүгінгі турнирді ашатын болады. Нұрбек Мырзалиновтың бозгілімге беттеген күтетін боламыз. Одан кейін оның қарсыласы да көтерілетін болады. Бұл 65 келі салмақ дәрежесіндегі спортшылар. Бүгін жалпы 65 келі салмақта қатарынан 4 спортшы өнер көрсететін болады. Алғашқы белдесу Мырзалинов қарсыласын бірден жерге тартып алуға дайын. Кім алғашқы болып? Әдіс жасап көредік. Бір қолдан тартып қазір. Тейкдаун жасап көрмекші болды.
әзірше асығар емес. Белдесудің алғашқы бөлімінде ұпай бермейді, айтпақшы, я. Бір аяқтан ұстап үлгерді, қазір тейкдаун болады ма? Бір көтеріп алды, кере ме? Слэм жасауға да жақын қалды, қазір Асхат Харкиевтің екі ұпайы бар деген сөз, және арқада жатып енді қазір Мырзалинов. Ким ұры жасап көреді ме, әлде аударады ма қарсыласын? Қандай жолды таңдайды? Жоқ. Қолын шығарып алды бұл жерден. Рефери. Кілемнің ортасына шақырып отыр жігіттерді. Бұл да дұрыс шешім әрине. Қазір әдіс жасаймыз деп, кілемнің сыртына домалап шығып кетуі де мүмкін. Міне бірден аяқтарын өте жоғары ұстауда. Нұрбек Мырзалинов. Әзірше енді партерде ұпай ала алмай жігіттер. Алғашқы белдесудің алғашқы бөлігінде партердегі әрекеттер үшін, техникалық әрекеттер үшін ұпай берілмейді. Сондықтан қазір жігіттердің мақсаты ең алдымен әдіс жасау. Тым болмағанда бір жарым минуттан кейін жасағанда бұны ұпай еншілер еді. Харкиев. Ал қарымта әдіске көшті. Нұрбек аяқты көздеген болатын. Қазір қолынан толықта келеді ме? Бұл ракурстан бізге көрмей тұр, я берілді. Өкшеге ауырту әдісі. Және жарақат алып қалған сияқты. Асхат Харкиев тәп-тәуірі бастады. Жақсы әдіс жасап, екі ұпай еншілеген болатын, бірақ... Я, міне өкшеге... Қазір дәрісе өп жатқан көріп отырмыз. Өте қауіпті әдістер әрине. Қазір қайталап көрейік. Міне, тіпті гардты дайналып өтті. Бұл жерде тағы да ұпай еншілер еді. Сәл кешірек жасағанда, бірақ көпке ұстап қала алмады. Харкиев, бұл жерде міне тіпті бэкмаунт алуға да жақын болды. Және осы жерден... Керісінше Нұрбек Мырзалиновтың шабуылы. Алғашқы белдесу, уақытынан бұрын аяқ қауырту әдісі. Всем добрый вечер, меня зовут Арман Абдрахманов, рядом со мной Мадиев Исатай, а это значит, что вы смотрите очередной ивент АИГА Грэплинг, а именно четвертый четвертьфинал, ну и до начала командных схваток у нас, как обычно по традиции, рейтинговые схватки. Давайте еще раз взглянем на самые лучшие моменты первой схватки сегодняшнего вечера. Надеюсь, нам их покажут Нурбек Мырзалинов и Асхар Харкиев. Два дебютанта лиги АИГА. Завершил схватку досрочно Нурбек Мырзалинов. Вот как раз таки этот момент, начало точнее этого момента. Ну а мы ждем приглашения следующих участников. Также в схватке до 65 килограмм. Ну и напомню... Я приглашаю следующую пару на ковер. Весовая категория 65.
следующие участники схватки — Юрий Юрьев и Махди Муратов. Юрий уже участвовал на турнирах АИГА, Лига чемпионов. Имеет рекорд 2 победы и 2 поражения. Махди Муратов имеет 1 победу. На 15-м ивенте принимал участие, завершил эту схватку победой. Сразу же спортсмены уходят вниз, а именно инициатором этого был Махди Муратов. Стоит отметить, что оба спортсмена являются опытными грэпплерами. Юрий представляет команду «Сокол», Махди – семей джиу-джитсу. Кстати, Махди секундирует Алибио Разбек, который сегодня сразится в весовой категории до 91 килограмма с действующим чемпионом. Это у нас будет в командной встрече, об этом чуть позже поговорим. Прямо сейчас проводит атаку Махди Муратов. Но заработал одно предупреждение, одно пенальти. Попытка проведения тейкдауна от Юрьева. Прихватил одну ногу и перевел соперника в партер. Заработал 2 балла за этот перевод. Снизу пытается атаковать Муратов Махди. Удастся ли это сделать? Да, вот первые 2 минуты, напомню, что спортсмены могут заработать баллы только лишь за тейкдаун и за переводы в партер. К сожалению, за позиции и за другие технические действия, кроме как раз-таки пенальти и тейкдаунов, спортсмены не могут заработать. Поэтому нужно дождаться окончания 2-минутного лимита. Затем уже можно работать по позициям. Вот сейчас можно зарабатывать баллы как раз-таки. Нужно отыгрываться Махди, потому что заработал попутно еще 2 балла Юрий Юрьев. Заработав партере, атакует сейчас, угрожает точнее треугольником снизу, болевым снизу Махди Муратов. Пытается обойти сейчас гард, пройти ноги. Ногами активно защищается Муратов. Что же снизу предпримет Махди? Махди сейчас летит, к сожалению. 4-0. Нужно либо выход на болевой, либо отыгрывать эти 4 балла. Но Юрий, конечно же, не даст возможности. Спортсмен опытный. Вот здесь сейчас может забрать спину Махди. Но, к сожалению, я так понимаю, что сейчас за пределы ковра могут выйти. Вот здесь необходимо закрепиться. Вот одна из проблем — это что ковер, конечно же, заканчивается. Это одна из проблем таких, когда идет борьба. Вернуть, конечно же, можно в положение, но опять-таки то динамики уже не будет. И причем вот эти секунды может спортсмен использовать, чтобы понять, что да, сейчас пока я буду идти к центру ковра, могу подумать, как защититься от той или иной позиции. Но здесь, конечно же, у нас схватка дальше проходит стойки, и пытался пройти в ноги, но тут считается ли это тейкдауном, переводом в партер? Две минуты остается до окончания этой схватки. Одно пенальти и нолик у Махди Муратова. Да, я так понимаю, вот эти 2 балла заработал Юрий за этот перевод. Здесь уже нужно рисковать, мне кажется, Муратову.
пытается снова пройти ноги. Точнее, гард своего оппонента. Представитель команды Сокол Тим снизу пытается снова атаковать. Муратов. Удастся ли последние секунды, 90 секунд остается до окончания этой схватки, что-то сделать Махди. Для Юрьева, конечно же, сейчас просто закрепить этот успех. Не создавать опасных ситуаций самому себе. И работать дальше в такой же манере. Минута остается. Большинство баллов, кстати, Юрий заработал именно за тейкдауны, за переводы. Снова пытается сейчас. Прихватил ногу. Пытается забрать спину сразу же. Будет ли бэкмаунт? Да, и снова зарабатывает баллы. Ну, такой отрыв, конечно же, сложно будет догнать. Тридцать секунд у нас, и все так же счет 8-0. Сейчас Махди необходимо хоть какие-то баллы заработать, потому что, знаешь, такое выражение, гол престижа, да? Вот что-то нужно показать сейчас. И схватка заканчивается, можно поздравить Юрия с очередной победой. Теперь вышел он уже на положительный рекорд, до этого у него был рекорд 2-2, теперь уже 3-2. Насколько близок он к претендентам на титул в этом дивизионе? Вопрос, конечно же, на который я не могу ответить, но тем не менее, своими выступлениями он медленно, но верно уже поднимается в рейтинге. Давайте еще раз взглянем на самые лучшие моменты. Вот о чем я говорил, большинство баллов заработал Юрий за счет переводов и тейкдаунов. Барлығында тейкдаунның арқасында деуге болатын шығар. Жалпы есеп 9-0 мен аяқталды. Тактикалық тұрғыдан Юрьевтің керемет жұмыс атқарып шыққанын байқап отырмыз. Демек, қазір рекордын біраз жөндеп алды. 3 жеңіс және 2 жеңілісі бар. Ал бұл бәсекелестік ең жоғары салмақтардың бірі. Есіңізде сол тұр, 65 келі салмақ. Біз әрі қарай жылжимыз. Кезекте Шукатаев пен Нурадинов. Следующая пара, весовая категория 65 кг. Здравствуйте, я приглашаю его спортсмена. Команды Алматы Иглс, город Алматы. Ярослав Шукатаев Ерасыл дәл осы 65 келі салмақта 5-ші нөмірлі спортшы рейтингте 5 белдесу өткізген, 2-де жеңіске жетсе, 3-де жеңіске ұшыраған. Дулат Нурадиновтың не бәрі бір белдесуі бар. Арлан Грифпро аясында Темірлан Ыдырыстың қолынан 15-ші турнирде жеңіліске ұшыраған болады. Белдесуде басталып кетті. Шукатаев әрине аралас жекпе-жек шебер болғандықтан қазір аяқта тұрып күресуге тырысады, ал
Дулаттан біз партер күтеміз. Е, міне, бірден өзі де отыра кетті. Демек, Ерасыл қазір басыластарының аяқтарын, яғни гардтан өтуге тырысатын болады. Әзірше ұпай берілмейтін естеріңізде сала отырайын. Алғашқы 2 минут бізде ұпайсыз өтетін болады. Міне, қазір Дулат қарсыласының аяғын көздеген болу керек. Дзеге ауырту әсін жасауға мүмкіншілік бар. Ал Шукатаев әзірше сауатты қорғануда. Е, аяғына жолатқан жоқ. Дзеге ауырту әдісін көздеген болатын. Нурадинов, демек, қазір не ауырту әдісін іздеу керек. Шукатаев не уақыт созу керек. 50 секундтай уақыт бар әлі, ұпайсыз. Ұпай берілмейтін уақыт алатын болсақ. Одан кейін гардты шынымен де айналып өтіп. Өтуге тырысуға болады. Әзірше оның мәні жоқ. Олай жасаудың уақытқа да қарап қояды. Я, тактикалық тұрғыдан қазір Шукатаевтың не көздегенін түсініп отырмыз. Міне тағы да аяқты ұстады. Жоқ. Ерасылдың қорғанысы жақсы. Ал Дулат қайта-қайта қарсыласының аяғына ауырту әдісін жасаудың жолдарын қарастыруда уақытын жоғалтпай. Нурадинов уақытынан бұрын жеңісі келеді, ал Ерасыл түсінімше ұпай алуға ден қойып отыр. Сол себеп қазір міне енді толықтай ұпайлар тағайындала бастайды. Қазір белдесудің қарқыны жоғарылау керек. Қарсыласың аяқтарын айналып өтуге тырысатын болады. Қолынан келеді. Жабық гард. Я, бұл жерден енді біраз нәрсе тындыруға болады Дулатқа. Ерасыл әзірше қорғануға мәжбүр. Қазір Ерасылдың мақсаты енді тәлесі гардтан құтылып шығу. Позицияға ие болу. Егер өтіп барып қарсыласын жерде тым болмағанда 3 секунд ұстап қалатын болса, онда ұпай еншілейді деген сөз. Мен тіпті ашықтан ашық өкшеден ұстап гард айналып өтпекші болды. Міне дзені ішке салып тағы бір қайталап көрді. Әзірше ұпай жоқ, тіпті ескерту де жоқ. Тағы бір мәрте қайталап көрді, бірақ бұндай әдіспен гардты ашу екі талай. Дулат белсенді. Ерасылға қарағанда Нурадинов көп шабуылдайды. Қазір дәл осы белсенділіктің арқасында да бұл белдесуді ұтып кетуі мүмкін. 2 минуттай уақыт бар әлі алда. Ал былай жалғаса беретін болса, Ерасыл Шукатаев онда қарсыласын гардын айналып өтуі екі талай. Міне қайта-қайта қарсыласын қолын ұстап бұрылып барып әдіс жасап көруге тырысуда. Бұл жерде айналып көрмекші. Жоқ. Тағы бір мәрте айналып көруге тырысуда. Бір жарым минут уақыт. Енді мүмкіншілік бар. Енді мүмкіншілік бар қазір гардты өтуге, және тым болмағанда бір позиция жасап қалса, онда ұтып алады деген сөз. Дулатқа да әрине белсенділік керек. Бұлай жалғаса беретін болса, онда біз овертайм, яғни қосымша 2 минут тамашалайтын боламыз. Бұл қосымша 2 минутта онда Шукатаевтың жеңіске жетуге мүмкіншілігі көбейе түседі. Міне тағы да жабық гард, алда 50 секундтай уақыт бар әлі.
тағы да міне қолмен кәдімгідей өкшеден ұстап ашты және жақын қалды. Ерасыл қарсыласының басын дұрыстап қысып алған және дарс чоук не жасайды бұл жерден. Иә, міне мойында алды, мойында алды. Жоқ, Дулаттың қорғанысы жақсы. Өзі аяқты шабуылдау мүмкін қазір Хавгард. Жоқ. Свип, свип. Жоқ, стап қала алмады. Екі ұпай алуға жақын қалған еді. 10 секунд және Ерасылдың орнында мұнда қылқындыру әдісі уақыт жетеді ме екен? Уақыт жетпейді ау. Тәптәуір әдіс жасаған еді. Қосымша 2 минутты тамашалаймыз деген сөз. Бұл жерде енді өз еркімен қарсыласын партерге тартып алып, өз еркімен партерге кетуге болмайды. Ол үшін ескерту алады. Сондықтан қазір Дулат тәуекелге бармай аяқта тұрып күресу керек. Міне өзі шабуылдай бастады. Бірден тейкдаун үшін екі ұпай еншілеуге тырысатын болады. Иә, Дулат өз ойлағанынан қайтар емес. Қазір мақсаты бір аяқтан ұстап барып, қарсыласының не арқасына шығу, не тейкдаунды соңына дейін жеткізу. Иә, тіпті бір аяқтан ұстап тұрып алды. Қазір Шукатаевтың қорғанысы қандай? Жоқ, өзі қазір тепе-теңдік сақтап қоя алмады және бэкмаунт жасай алады ма Шукатаев? Жоқ, бірақ қалай дегенмен қауіп бар әлі. Екі аяқты салып әдіс ұстау әдісін жасап көру керек. Мойынды біртіндеп алуы. Тіпті бұндай әдіспен айтпақшы Арлан Грип Про аясында бір белдесуін аяқтаған болатын. Қолды байлап алған. Аяқпен Шукатаев және әзірше бұл жерде мойынды емес жақтан қысып ұстап алған болатын. Жоқ. Және қазір енді керісінше Дулат екі ұпай еншілеу мүмкін, тұру керек. Ерасыл барлығын дұрыс жасап отыр. Қазір енді Дулат бэкмаунт алуға тырысатын болады. Ұпай еншілеуге тырысады, аяқты салуға мүмкіншілік бермеу керек. Шукатаев барлығын дұрыс жасап отыр. Қорған алды және бұрылады ма? Позиция алуға мүмкіншілік бар. Аяқты шығару керек бұл жерден. Ал Ерасыл оны жасай алады ма? Бірақ тек қана бастан ұстап көрген еді, ол болмайды әрине. Бұл жерде ұпай жоқ және соңғы секундтар жоқ. Бұл белдесуде қазір төрешілердің шешімін күтеміз. Төрешілер кімнің жағына тұрады екен? Екеуі де лайықты шынымен де. Дәл осындай белдесулерде тең деген нәтиже беруге болатын шығар, бірақ ереже бойынша олай болмайды. Қазір төрешілердің алдында қиын сұрақ. Шукатаев па әлде Нурадинов па? Жеңістігін бе береміз? Екеуі де лайықты шыны керек. Екеуінде уақыт созды, әдейі жатып алды деп айыптай алмаймыз, шабуылдамады деп айыптай алмаймыз. Екеуіне де тағатын мін жоқ бұл белдесуде. Бірақ шешім қабылдануы керек. Және төрешілер қазір біраз кеңесуде. Шешім бар сияқты. Бұл белдесуде кім жеңіске жетті екен? Ерасыл Шукатаев жеңіске жетіп отыр. Төрешілер бұл белдесуде жеңіске Шукатаев лайықты деп есептеген екен.
нас следующая пара, весовая категория 65 килограмм. Как выбора приглашаю представителя команды Казахстан ТОП ТИМ КУРАН ОРДА. Тимур Куан. Итак, Тимур Куаныш из города Шымкент, представитель команды Казахстан ТОП ТИМ Туран Орда, и Асхат Карабекулы, команда АЛМ ТИМ из Кыргызстана. Рефери на ковре Дамир Садыров. Тимур Куаныш уже проводил выступление. Имеет рекорд 2 победы и 0 поражений. Кстати, все две победы одержаны им досрочно. Что же касается его оппонента, Асхарбек Карабекулы, то он также выступал, но, к сожалению, проиграл. 2 балла заработал за эти секунды Тимур Куаныш за проведенный перевод. Здесь пытается провести замок, я так понимаю. Снизу работает Асхат Карабекулы. Сможет ли провести удушающий прием вот с этой позиции? Да, необходимо сейчас разрывать захват этот Тимуру Куанышу. Пока что захват удерживает Асхат. Хотя на самом деле вот с этого ракурса уже понятно, что опасности здесь по большому счету такой вот большой, скажем так, нет. Большой опасности. Но тем не менее, наверное, неприятно находиться в такой ситуации, в такой позиции. Да, сейчас рефери может, конечно же, дать кому-то устное замечание, потому что мы вот в такой позиции уже остаемся много секунд, скажем так. Ну, возможно, оба спортсмена ждут 2-минутного лимита, и как раз-таки он наступил. Теперь уже здесь необходимо разрывать уже на 100% этот захват Тимура Куанышу и пытаться пройти защиту и гард своего оппонента. Хотя, по большому счету, защита и гард — это одно и то же. Так, подождите, неужели до сих пор сложно пройти, освободить захват Куанышу? Асхат Карабекулы держит этот захват уже с самого начала схватки. Практически. Так вот давит на своего оппонента сверху Тимур. Представитель команды Туран Орда. И такой вот полноценный замок снизу. Но при этом в счете ведет Тимур за счет перевода. Остается у нас 2,5 минуты. Это интересно, какая тактика была у Асхата.
сможет ли доработать этот треугольник снизу. Меняет ноги, да. Сейчас освободил правую руку. Планыш. Насколько это ему поможет? Да, здесь уже было слишком, наверное, очевидно, увидел это. Тимур, и наконец-то от этого захвата освободился. Встает на ноги. Асхат. За 2 минуты до окончания, наверное, не самая лучшая затея. Учитывая тот факт, что может пропустить тейкдаун. И второго тейкдауна будет достаточно Тимуру. Снова попытка проведения перевода, прохода в ногу. В переднюю, кажется, пытался пройти. Ну, в одну точно. Какую-то из, скажем так. 90 секунд до окончания схватки. 2 балла, на самом деле, не такая большая разница. Может догнать этот разрыв, сделать меньше. Асхат. Тимур, по большому счету, вот за минуту до окончания схватки главное не пропустить тейкдаун. Потому что 2 балла у него есть. Снова пытается сделать. И сам сейчас отлично на противоходе. Таким вот неким бычком, да? Провел тейкдаун. Здесь также необходимо защититься. 2 тейкдауна, 4 балла. Здесь, наверное, тактически неправильно все-таки сделал, на мой взгляд, Асхат. Когда за 2 минуты до окончания схватки решил встать на ноги и продолжить схватку в стойке. Надо было оставаться снизу. Десять секунд, и еще один тейкдаун оформлен сейчас Тимур Куаныш. И выходит сейчас. Нет, не получилось. Да, схватка заканчивается, и Тимур Куаныш одерживает победу в этой схватке. Здесь, наверное, нужно, стоит, наверное, злиться на самого себя, с Харбеку Харбекулу, нежели на моего оппонента. Решил Тимур Куаныш сейчас сделать такой круг почета. Смаком Казахстана. Победу одержал Тимур Куаныш. Ну а мы ждем следующих участников.
ковре Дамир Садыров. Даниэль Гавиловский және Абдурахман Гитинавасов. Бір-біріне қарамай қайша стильдер әрине Гитинавасов ең алдымен арала шекпе-жектегі жетістіктермен танымал. Гавиловский болса жас талантты толқын өкілдерінің бірі джиу-джитсуда. Джиу-джитсу мен греплингтегі. Небәрі 18 жаста екі рет Арлан Грип Про аясында өнер көрсетіп үлгерген. Бір белдесінде жеңіске жетсе, біреуінде жеңіске ұшыраған. Атақты Абдулманап Нұрмагомедов мектебінің өкілі Гитинавасов әрине. Дәл осы мектеп өкілдеріне тән күреседі. Өте жақсы қысым көрсете алатын спортшы. Партерде бірде бір сантиметр артық бір кеңістік бермей қарсыластарына басып отырып, жақсы қысым көрсетіп, позицияларға ие бола алады. Қазір барынша соны бізге көрсетуге тырысатын болады әрине. Әзірше ұпай жоқ. Бір минуттай уақыттан кейін ұпай беріле бастайды спортшыларға. Әр әрекеттер үшін қазір әрине Гавиловский барынша әдіс жасауға тырысатын болады. Бірақ бірде бір мүмкіншілігін толықтай әдіске жеткізген жоқ әлі. Гитинавасов қарсыласының барлық шабуылдарын көріп тұр және еш қиындықсыз басып тойтарыс беріп отырғанын да көрдіңіздер. Жабық гард. Белдесуді қазір кілемнің ортасына шығаратын болады. Бұл 76 келі салмақ. Айтпақшы, бұған дейін болған 4 белдесудің барлығы да 65 келі салмақ дәрежесінде болған. Алда әлі бұдан кейін тағы 2 белдесу бар. Оларға әрине уақыты кейінде тамашалайтын боламыз қазір. Свип жасап көрмекші. Гавиловский бұл ең алдымен Абдурахманға қарсы бұндай нәрсені жасау өте қиын. Ең алдымен екіншіден сәл ертерек жасаған сияқты. Міне енді ұпай тағайындала бастады. Қазір енді ұпайға жұмыс жасап көруге болады. Қайта-қайта қарсыласының сол қолын шабуылдау да байқасаңыздар. Даниэль Гавиловский, ал Абдурахманның орындауында біз әлі сәтті бір шабуылдар көрген жоқпыз. Бұлай күресе беретін болса, онда тіпті ескерту алуы да мүмкін. Ресейлік спортшы белсенділік танытуы керек. Осы уақытқа дейін бірінші нөмір болып күрескен бұл Даниэль әрине. Қарсыласының атақ даңқы тәжірибесіне қарамастан қазір тәп-тәуір күресуде. Міне қайта-қайта гард айналып өтуге тырысады, бірақ көрдіңіздер ме? Қарсыласын бастан тартып, бірден шабуылдарын басып отыр. Гавиловский. Міне тағы да сол жақ қолды шабуылдауға тырысуда. Бұл жерден аудару, яғни свип әдісін жасауға да болады. Не қолды шабуылдауға болады. Бірақ бұның барлығын әрине Абдурахман түсініп тұр. Сондықтан шабуылды бастап жатқан кезден ақ басып бастайды. Міне дзені ішке салуда, байқасаңыздар, гард ашуға мәжбүрледі. Енді Абдурахман басып отырып гардты айналып өтуге тырысады. Жоқ, өте алмай қалды. Тағы да жабық гард және Гавиловский свип жасауға талпынып көрді. Және тағы да қарымта шабуыл, бұл жолы Гитинавасовтың орындауында. Қарсыласының ар жақ қолын міне қысып алған болатын. Міне енді жоқ, қол ұстап қалай алмады тағы да. Енді гард айналуға мүмкіншілік жасайды ма деп талпынып көреді ме деп ойлаған едік, бірақ қолдан келген жоқ. Міне тағы да дзен ішке салды және бірден гардты қалпына келтіріп алды Даниэль Гавиловский.
Демек бұл белдесу былай, дәл осылай жалғаса беретін болса, онда қосымша уақыт ұласады деген сөз, соған келе жатқан сияқты барлығы. Қосымша уақытта әрине Абдурахманның басымдылығы, қосымша уақыт та дәл осы Абдурахманның басымдылығы болады. Неге десеңіздер, партерге құлауға болмайды. Болады, бірақ ол үшін қарсыласын ұпай беруге тура келеді. Міне, тағы да сейф жасап көрмекші, бірақ тепе-теңдікті өте жақсы ұстайды. Абдурахман тіпті орнын қозғалта алмай қалды. Гавиловский шабуылдап көрген еді, және енді аяқты шабуылдап көруге тырысады. 20 секундтай уақыт бар әлі. Бұл жерден әдіс жасамаса да сейф жасауға болады. Тағы да жабық гард, және Гавиловский өзіне бір ыңғайлы, қажетті кеңістікті басып ала алмаған сияқты. Гитиновасов қарсыласына жабысып алып, бірде-бір мүмкіншілік берген жоқ. Барлық шабуылдарын басып тастады. Жоғарыда айтқандай, қосымша тағы да 2 минут тамашалаймыз. Бұл қосымша 2 минутта Абдурахманның басымдылығы пайда болады. Өзі қазір тейкдаун жасауға тырысатын болады. Бұл аспектіде әрине Абдурахман басым қарсыласынан әлдеқайда. Қазір соны жүзеге асыруға тырысатын болады. Гавиловскийге тактикалық қулыққа бару керек. Өкшеден ұстап көрді, бірақ Гитиновасов былқ еткен жоқ. Өзінің мүмкіншілігі дәл қазір екен түсінген Абдурахман шабуылдауда сақ болу керек. Тағы да кілемнің сыртына шығуға жақын қалды. Бір жарым минут уақыт бар алда. Тағы да аяққа ұмтылып көрді, бірақ жоқ. Гитиновасов аяққа кірді. Бұл жерде екі ұпай бар. Екі ұпай бар, енді Абдурахманның мақсаты ешқандай да бір қателікке бой алдырмау. Шпырша түсін жасау мүмкін қазір. Бас пен қолды қысып алған болатын жоқ. Абдурахман бұл жерден де еш қиындықсыз шығалды. Қазір ресейлік спортшы әрине дәл осы екі ұпай айырмашылығын сақтаумен айналысады. Болды. Басқа ештеңе жасаудың қажеті жоқ. Тек қана белсенділік көрсетіп, белдесуді соңына дейін жеткізсе болды. Гавиловский әрине тәуекелге барып көру керек, әдістеу керек. Бір ескерту бар. 20 секундтық ескерту. Егер қазір Абдурахман белсенді күреспесе, онда бір ұпай еншілейді деген сөз. Гавиловский өзі де қайта-қайта рефери көрсетіп қойды, мынауың күреспей жатып алды ғой. Оны түсінуге болады әрине. Реферейді көрсетіп отыр. Есеп 2-1 болып шықты, бірақ уақыт тапшы. Көрдіңіздер ме, еш қиындықсыз барлық қарсыласының талпынып көрген сәттерін тоқтатуда. Осылайша тәжірибелі Гитиновасов жеңіске жетіп отыр. А сейчас мы перейдем к жеребьевке нашей Лиги Чемпионов. Команды приглашают сейчас вас на сцену. Будьте готовы. Я өздеріңе естігендей, қазір Чемпиондар Лигасының жеребе тарту рәсімі. Қай жұп бастайды, қандай жұптар жалғастырады, қандай жұптар аяқтайды тағысын тағы. Оның барлығын сәл уақыттан кейін білетін боламыз. Гитиновасов пен Гавиловский арасындағы белдесудің ең үздік сәттері. Гавиловскийге Абдурахманның күресу мәнері ұнамаған сияқты. Прежде чем мы перейдем к Лиге чемпионов, а именно к четвертьфиналу, нам необходимо еще провести две схватки.
Все готово к началу этой схватки. Жасулан Джетпспай из клуба «Сахпро» против спортсмена из России. Команда «Стрела Тим». Федор Акаюкин начинает схватку с 4 баллами, так как Жасулан Джетпспай не уложился в весовую категорию. Сразу же получил 2 балла, заработал Жасулан Джетпспай за тейкдаун. И теперь необходимо ему... еще заработать баллы, но это будет только лишь после 2-минутного лимита. Напомню, что по правилам АИГА первые 2 минуты баллы не присуждаются, только лишь за тейкдауна, либо предупреждение, то есть пенальти. Ну а Федор Аганюкин стартовал с плюс 4 балла именно с таким счетом, для того, что Жасулан Джетпспай не уложился в рамки этой весовой категории. Прошла минута, счет все так же. Но теперь уже Жасулан работает со спины. Забирает спину и выходит на удушающий, я так понимаю, на рейнекет чок. Будет ли удушающий сейчас для Федора Агаюкина? Защищается Жасулан Джетпспай. И меняет руку, теперь уже захват становится более серьезным. Нет, все-таки только лишь одной рукой удерживает шею своего оппонента. Вот сейчас уже может быть опасно для Жасулана. Да, и сдается Жасулан Джетпспай. Федор Агаюкин одерживает досрочную победу. Хватило ему всего лишь 2 минут до окончания этой схватки. Кстати, это был дебют для Агаюкина в лиге Орлан Грип. Итак, у нас заключительная схватка в формате рейтинговых противостояний. Соңғы белдесу жекелесінде Мақсат Мұратұлы Иқсан Амраев. Мақсаттың 5-1 жеңісі бар, жалпы лигада
қатарынан 5 жеңістен бастаған болатын. Амраевтың 2 жеңісі бар. Және бірден аяққа көшті. Қазір дзиге ауырту әдісін жасау мүмкін. Не өкшен таңдайды ма? Мақсат Мұратылының мақсаты қандай болмақ? Иә, қазір айналып-айналып қауіпті біраз сейілткен сияқты. Ихсан жоқ, өкшен ұстады қалай дегенмен әзірше тәп-тәуір қорғануда 18 жасар спортшы. Иә, дзиге ауырту әдісі жоқ. Реферидің қателігі бұл жерде уақытынан бұрын тоқтатып жеген сияқты. Амраев бұл жерде белген жоқ қой. Яқы дыбыс шығарғаны болмаса. Қазір қайталап көрек осы сәтті. Жоқ, бір рет ұрқып қалған екен аяқтан, бірақ кемде бірақ рет ұрды ғой, екі рет емес. Өзгертуге болмайды, демек Мақсат Мұратұлы. Реніш жоқ әтеуір. Рефериге де, қарсыласына да реніш жоқ екен. Мақсат Мұратұлы Арлан Грипро аясындағы 6-шы жеңісіне қол жеткізіп отыр. Осылайша жекелей сындарда аяқталды. 6-7 бірдей белдесу. Ал енді қызықтың бәрі қазір басталады. Командалық сын Battle Force Universal Fighters. Жетпіс келі салмақтағы жігіттер жарысты бастайтын болады. Жаңа аяқталған белдесудің үздік сәттері хайлайтс, содан кейін